Ағайынның бірлігі алынбас қамал. Бүгінгі біздің студиямыздың қонақтары да ерекше жандар. Атырау облысы бойынша мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары Бекеновтер әулеті бүгін біздің студиямызда. Әулеттің немере келіні Фариза Ақшабаева және әулеттің үлкен ұлы Серік Бекен келіп отыр. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Біздің студиямызға ең алдымен Серік аға өзіңізден Бекеновтер әулеті туралы толық сұрасақ. Bizge tolık körermenderimizge aytıp berseniz. Jarayt. Mana endi Бекеновтер әулетіне келетін болсақ, ең үлкен үйдің басы. Банағы айтады ғой. Отан банағы о неден басталады деп. Отбасынан басталады деп. Енді әкемізден бастайық. Бекен Сағызбай. Енді бұл кісі енді бұрыннан жастайынан бана 14 жасынан жұмысшы болды. Бана ағаш шебері болды. Содан бері қарай өзінің зейнеткерлігіне шыққанша сол жұмыста талмай жұмыс жасап келді. Енді одан кейін Алима Бөлекбаева анамыз, ол кісі де өзі мектеп оқу табалдырығын бітіргеннен кейін өзінің анасына қамқор болып көмектесейін деп мына балдардың үлкені болғасын. Ол да сол жердегі бұрынғы Гурреппром, қазіргі Атырау балық, енді қазір ол жоқ. Енді сонда жұмыс жасап бірінші ана қала деліне цех дейді, мұздатқыш не. Сонан концерні цех дейді, сөзің ішінде цехтар көп, әрбір цехта жұмыс жасап, ең соңында мынағы көп балалы аналы болғасын жерде зейнеткерлікке ертерек шықты. Содан бері енді жеті құрсақ көтерді. Енді анамыз қайдан білейін, біз әлгі айтады ғой, бір кішкентай қыз болған жақсы деп. Әулетте жеті ұл тәрбиеленген. Иә, содан жеті ұл шықты. Соны бәріміз футболист болдық шынына келгенде. Иә, сол ең үлкені біз, мен. Сол енді көбіне әке шешеміз таңертеңнен кешке дейін үкіметтің жұмысы ғой енді таңертең. Таң атса күн батады, күн батса таң атады дегендей. Сол енді ауыртпалық ең үлкен баласына маған түскен сияқты енді. Сол балдарды қарау, садикке апару. Иә. Әрине. Мектебіне сабағына қарау деген сияқты. Алдыңғы арба қайда жүрсе, соңғы арба да сонда жүреді. Сол сөйтіп мына қазіргі осындайға келіп қалғанымызды білмей қалыппыз шынына келгенде. Енді ары қарай таныстыратын болсақ, өзім өрт сөндіру мекемесінде жұмыс жасаймын, Тенгиз Шевроил компаниясында. Иә, одан менің екі інім де сонда жасайды. Қарамағымызда өзіміздің бірге үшеуміз Тенгизде өрт сөндіру несінің департаментінде жұмыс жасаймыз. Иә, одан кейінгі інілерім біреу пенсияға шықты, зейнеткерлікке, мына неден внутренний не дейді ма, служба дейді ма, содан. Иә, енді одан кейінгісі мына жүргізуші, одан кейінгі інім сварщик дейді ма, содан кейінгісі тағы бір ініміз Аэрофлотта мына сонда бір маман болып жұмыс жасап жатыр. Сөйтіп өзіміздің жетеуіміздің мына жұмыстарымыз бар, бәрі үйленген, семьясы, отбасылары бар. Әрбіреуі мана қалай айтады ғой, өріс кеңейіп деп. Иә, сол өрістеріміз кеңейіп, тек қана бір бала әке шешеміздің қолымызда, қалғандары соның айналасында паналап отырған түріміз бар шынына келгенде. Иә, қашықта ешкім жоқ, бәрі Атыраудың айналасында өңірінде жүріп жатырмыз. Әрбір мереке болсын, шара болсын, әйтеуір телефон бар, зыр етіп машина бар деген сияқты бір бірімізден әйтеуір бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып, қазір осы күні тағы бір мақал бар ғой, бір балақтан аяқ шығарып деген. Иә, сөйтіп жүріп жатырған жағдайымыз. Бұл әулеттің немере келіні Фаризаның идеясы екен. Фариза, бұл туралы толық айтып берсеңіз, қалай келді? Қайдан келді бұл ой? Жалпы байқауға қатысу, әулеттің басын біріктіру? Қайырлы таң баршаңызға. Біздер енді, мен өзім көп балалы отбасында дүниеге келемін. Біздер де өзіміздің кішкентай кезімізден тәрбие, бауырмал болу, сыйластық деген сияқты. Содан кейін осындай құрбым Сабиля деген былтыр осындай мерейлі отбасына қатысып кітап шығардым, отбасым туралы дегеннен кейін соны көріп, мен айтамын ғой, менде осындайға қатысқым келеді. Мен енді ол кезде білген жоқпын бүкіл әулет қатысатынын. Мен сол кезде енді атамды көбіне айтатын болдым. Менің атам деген көп деген жерлерге қатысқан, донор болған, өрт сөндіруші қызметінде атқарады,
көптеген медальдары бар деп сол кісіне айтып, мен негізгі сол себеппен қатысқан біз өзіміздің тек отбасымыз туралы айтылады деп ол жерде енді үлкен әулетті айтқаннан кейін енді кішкене қиындықтар туды. Барлығының документтерін алу керек, бұл жерде барлығынан біріктіру керек деген сияқты енді біреу жұмыста, біреу вақтыда деген сияқты еще қазіргі уақытта жаз мезгілі болған соң демалысқа кетіп жатыр. Сол барлық идеямды іске асыру үшін осы атам мен енеме рахмет айтам, сол кісілердің арқасында осындай деңгейге жетіп отырмыз. Еңбек нәтижесін берді. Күні кеше ғана Астана қаласынан марапатталып келдіңіздер. Жалпы енді мерейлі отбасы байқауына қатысу қанша кезеңнен тұрды? Сол туралы айтып берсеңіздер. Ең алдымен қалалық кезеңіне қатысқан шығарсыздар, иә? Ең әуелі қалалық кезеңге қатыстық. Қалалық деңгейден өткеннен кейін облыстыққа шықты дегенде біз енді сенген жоқпыз, басында бәрі тек қатысудың өзі жеңіс деп ойлағанбыз, бірақ дәл осындай деңгейге жетіп Астана қаласына барамыз деген тіпті іш ұйықтасамыз да түсімізге кірмеген, бірақ енді өзім осы еңбектің ақталғанына өте қуаныштымын. Керемет. Серік Мырза, жаңа бір сөзіңізде айтып кеттіңіз, отбасындағы үш бірдей ұл өрт сөндіру қызметінде деп. Бұл енді бір жаңа айтып кеткендей үлкеннің жолын қуғанмен бірдей ме, әлде бәрі де сол өрт сөндіру қызметіне армандап барды ма? Бала арман сондай болды ма? Енді сөздің шыны керек. Енді біздер армия қатарынан келгеннен кейін, ол кезде Совет үкіметі кезі ғой, сол кезде біздерге анда жұмысқа шақырады, мында жұмысқа шақырады, өзім енді внутренний службада жұмыс жасаған жерде Москвада. Сосын әрбір манау типі ана наставник дейді ғой. Сол жұмысқа шақырған кезде де сосын милиция болғым келді. Я түрме бас не бана түрмедегі нелерді бағатын. Сонда барғым келді, айналып келгенде бір өрт сөндірушіге келіп тоқтадым да, сосын уақытша болса да жұмыс жасай тұрайыншы деп бана. Сөйтіп мына біздер химзавод дейді. Біз бұрынғы химзавод қазір. Сонда 15-ші сәске бірінші жұмысқа сонда орналастым. Я инструктор болып, ол кезде инструктор, қазір инспектор дейді. Я сонда болып жұмыс жасап қарасам, өте ұнады, жұмыс қызық. Ол кезде жас болдық. Шынайы келгенде манағы объектілер тексересін, қарайсын, қолыңа папка береді, үстіңе форма береді деген сияқты. Сол енді өте қызықтырғаннан кейін, соны енді уақытша емес, енді осы уақытқа дейін 37 жасқа дейін 37 жылдай жұмыс жасап қалыппыз. Енді менің артымнан әлгі бір қазақта мақал бар, алдыңғы арба қайдасы артыңғы арба сонда жүрді. Енді одан кейін банағы екі інімде сондай құлшыныс тауып өзі де барғысы келіп, сол банағы неге форма кимеске, неге банағы өз өзімізді сол көрсетпеске деген сияқты, оның ішінде енді батылдық керек, белсенділік керек, әлгі орыстарша айтпақшы выносливость дейді ғой. Сол ана қанша спортсмен болса да банағы әрбір мына өрттің жағдайында, әртүрлі апаттың жағдайында банағы психологиялық банағы тәжірибе мол болу керек. Сол себептен ол жұмыс енді өте қоғамға да адамға да пайдасы бар деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Жаңа Фариза, өзіңіз айтып кеттіңіз, иә, әулеттің үш бірдей ұлы донор. Белгілі бір мерзім сайын олар қан тапсырып, енді бір Серік Мырза, өзіңіз осы дүниені бір азаматтық борышым деп санайсыз ба? Енді ол өте қызық жағдай. Шынайы келгенде біздер жас кезімізде енді банаға қан тапсыруға бар дегенде өзіміз бармайтын. Барған жағдайда да бізге не береді деп сұрайтын. Сосын бізге қандай пряник береді деген сияқты. Соны айналып келгенде бірінші кезде сол банаға жұмыстан жібереді. Неден жібереді, әлгі адамдағы көп қаны керек деп, қызықшы бір жағынан барсақ барып кетейік деп, сөйтіп бір кішкене ондай қызығушылық болмап еді. Артынан сосын жолдасым бірінші балаға ана қан көп кеткеннен кейін, ол кезде тағы да Совет үкіметі кезі ғой, 89 жылдар. Иә, сол манағы маған айтады, мана донорға барып қан тапсырып, соны келіп алып кетті. Содан кейін сол мана көмегім сол жерде тигенін байқадым. Одан кейін 94 жылы қызыма тағы да қан көп кетіп, тағы да қан керек болды. Сол кезде барып ойландым, менің қаным біреуге керек екен деп. Бір адамның болса да өмірін құтқарып қалса, бұл... Мен әлгі сол бір статистиканы оқып қарадым, шынайы келгенде адамның бір тапсырған қаны жоқ дегенде екі адамды құтқарады деген. Енді шынайы келгенде қазіргі жағдайда жол апаттарына түсіп жатады,
мына операция кезинде болуп атат, ота жасап атырган, ушул жерде кан көп кетет деген сыякты. Жана мына жүктө элдерге де банагы кандар көп кетет. Сол жерде ошол жок дегенде бир иш адамга көмөктөшүп атырмын деп эсептейм. Бул азаматтык борч деп эсептейм, азаматтык парыз деп эсептейм. Энди бир осындай өмүр сүргөн жерде бир пайдаң тийиш керек го, коомго да, адамга да деген сыякты. Энди артыңыздан алгы сөз калды, из калдыр дейди го. Сол сыякты бир из калдырууга тырыштык солай. Энди кайдан кеше осы жакында марапаттанды, жакында эмес, бир 2 жылдай болуп калды. Сол бир мерекесинде, медициналык мерекесинде сол ана акым областной акымдын атынан бизге марапат берип, мына төс белги берди. Медициналық несін көрсеткен үшін деп. Бұл да бір еңбектің еленіп жатқаны. Сосын сол себептен менің де артына ерген інілерімде оны да көрді ме, қош көрді ме, өзім білмеппін. Артынан барып неден қарасам, олар да бана сөйтіп донорлықты тапсырды. Бір екі інім кіріп, олар да марапатта алыпты. Ол да жақсы іс деп ойлайм. Енді біздің осы бекенттерге сондай бір ұйымшылдығы, бір-біріне қараулығы, бір-біріне жарысуы, ол да жақсы. Шынына келгенде бұрын кездерде мысалы біреудің үйіне барғанда бір затты көрсең, неге біздің үйде жоқ деп есептейсің ғой. Сол себептен мына менің де артымнан еріп жатқан інілерімде мына алдыңғы арбаға қарап сол артында арба сөйтіп жүреді деп ойлаймын шынына келгенде. Бұл енді бәрі әкеміздің шешеміздің тәрбиесі деп есептеймін. Керемет. Фариза, енді өзіңізбен ене мен келін тақырыбында сөйлескім келіп отыр. Әулеттің ең ерке немере келін ретінде енеңіз туралы айтып беріңізші. Енді ең бірінші айтатыным, ең бірінші келін болып түскенде үйдегі адамдар жылулық танытып, сыйластық танытып өзінің қызындай көретін болса, ол келін сол үйге сіңісіп кетеді деп ойлаймын. Сол себепті менің өзімнің енем мені қызындай қарап, қазіргі уақытта әрқашан қолдап, сыйлап, мені жамандығымды жасырып, жақсылығымды асырып отыратын кісі сол кісі. Үш балам бар, үш баламды бағып, қазіргі таңда мені қолдап отырған сол кісі. Болашақта мерейлі отбасы сияқты үлкен байқауларға қатысу ойда бар ма әлде? Әрине. Жалпы үйдегілер айтады ғой, осы жерден тоқтатайық, осы жерден тоқтатайық деп, қалалыққа қатыстық, осы жерден тоқтатайық деп, одан жеңетінімізді ойлаған жоқпыз, одан кейін облыстықтан өттік дегенде, болды осы жер, осы жер деп бүйтіп кәтірік қой енді, бірақ әлі де талай жарыстар болса, бәріне қатысып, осылай отбасымды жоғары деңгейге жеткізгім келеді. Керемет. Сіздерге айтатыным, Бекеновтер әулетінен әрдайым тыныштық арылмасын, әрдайым отбасы берекелі болып жүре берсін. Қазақстанның атын шығаратын әулет бола беріңіз. Рахмет. Ал қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әсем әнмен жалғастырамыз.